Саламатсыздар ма, құрмет көрермендер. 5-ші сынып математика жай бөлшектерге амалдар қолдану бөлімі бойынша жиынтық бағалаудың мынандай бір нұсқасын талдап көрейік. 2-ші нұсқа. 1-ші есебі бөлшектерді өсу ретімен жазыңыз. Сонымен бөлшектер берілген өсу ретімен жазу керек. Және мында бізде 3-тен 6 дегеніміз бөлшектің сызығы басқаша бөлу деген сөз. Бұл бізде 6-ны 3-ке бөлсек 2-ге тең болады. Енді жай бөлшектерді өз ара салыстырайық. 5-тен 3, 2-ден 1, 4-тен 3. Ортақ бөлімге келтірейік салыстыру үшін. 5, 2, 4-тің ең кіші ортақ еселігі 20 болады. Демек бөлімі 20 болатын бөлшек түріне келтіреміз. 5-тен 3, бөлімі 20 болу үшін бөлшектің алынды бөлімді 4-ке бөлтеміз. 4, 5, 20, 4, 3, 12. Демек 20-дан 12-ге тең. Ал 2-ден 1 дегеніміз бөлшектің алынды бөлімді 10-ға бөлтеміз. Сонда 20-дан 10 болады. Ал 4-ден 3 дегеніміз бөлшектің алынды бөлімді 5-ке бөлтеміз. 5, 4, 20, 5, 3, 15 болады. Енді мен өз суретімен бір дестен жазып кетейін. Жауабы 1-ші. Осы жай бөлшектердің ішіндегі ең кішісі 20-дан 10 болады. Ол 2-ден 1-ге тең. Демек 1-ші 2-ден 1 жазамын. Келесі 20-дан 12 ол 5-ден 3-ке тең. Және 20-дан 15 3-ші жазылады. 4-ден 3. Келесі аралас сандарды салыстырайық. Аралас сандарды салыстырғанда қайсының бүтін бөлігі кіші сол кіші болады. Мұнда бізде 1/4-тен 1 болады демек. Келесі 3-тен 6 болады, ол 2-ге тең. Одан кейін бізде ең соңғы 2/5-тен 3 тұрады, ең үлкен сан. Сонымен берілген сандарды өсу ретімен жаздық. Екінші есеп, суретте 1-дей 3 тік төртбұрыш бейнеленген, олардың әрқайсысының бір бөліктері боялған. Ортадағы тік төртбұрыштың боялған бөлігін табыңыз. Сонымен ортадағы боялған бөлікті табуымыз керек. Және бізде тік төртбұрыштар өзара тең деп айтылған. Мына жеріміз сонымен бізде 15-тен 11-ге тең. Боялмаған бөлігін табайық. Ол үшін біз 1-ден 1/5-тен азайтамыз 15-тен 11-ді. 1-ді біз бөлшектің алынды бөлімді кез келген 1-дей сан болатын түрінде жазсақ болады. Мұнда 15 тұрғандықтан 1-ді біз 15-тен 15-ті бір жазайық. Сонда 15-ті 15-ке бөлсек қайттан 1 шығады. Азайту 15-тен 11. Бөлімдер 1-дей бөлшектерді азайтқанда бөлімін қалдырамыз. Азайтқыштың алымынан азайтқыштың алымын азайтып алымын жазамыз. Демек 15-тен 11-ді азайтсақ 15-тен 4, демек мына жеріміз бізде 15-тен 4-ке тең екен. Және 3-ші тік төртбұрыштан да мына боялмаған бөлігін табайық. Мына жеріміз 10-нан 9-ға тең. Мына жерді табу үшін 1-ден азайтамыз 10-нан 9-ды. 1-ді 10-нан 10 дейтін болсақ азайтамыз 10-нан 9-ды. 10-нан 1-ге тең болады. Демек мына жеріміз 10-нан 1-ге тең болды. Сонда мына жерімізде 10-нан 1 болады. Және мына боялмаған бөлікте 15-тен 4 болады. Енді мынау бізге іздеп атқан боялған бөлікті ортасындағы X-ті табу үшін біз X-ті дейтін болсақ 1-ден азайтамыз. 10-нан 1 қосылған 15-тен 4. Боялмаған бөліктерін азайтамыз. Ортақ бөлімге келтірейік. 10 мен 15-тің ең кіші ортақ еселігі 30 болады. Демек, мұнда 3-тен көбейтеміз. Мұнда 2-ге көбейтеміз.
1 azaytu ortak bölümü 30 oldu. 3 bölüm 3, 2 4'ün kosu 8. Yani 1'de 30'dan 30 deyip alatın bolsak, azaytamız 30'dan 8'e 3 olsak 11. 30'dan 11'de azaytsak 19 bolat. Demek eseptin cevabı ortadağı tık tört bürştün boyalgan bölüge 30'dan 19'a ten eken. Üçüncü esep örnektin mänin tabınız. Amaldar verilgen men bölşöktü bölşökke bölü. Amaldarga bölü orındayın. Birinci amal olsun. Ekinci amalım olsun. Janında bölşöktü sızdığı bölü degen söz. Üçüncü amal. Kelesi no. Төртінші амал болсын. Мынаның бәрі бізде бөлшектің бөлімі. Бесінші амал болсын. Және бөлшектің сызығы ол алтыншы амал болсын. Және соңғы мынау жетінші амалды орындайын бөлуді. Сонымен бірінші амал бізде 44-ті көбейтемін 33-тен 1-ге. 44 пен 33 қысқарады. 11'e bunda 4 kaladı, bunda 3 kaladı. Demek 3'ten 4 keten oldu. Bölümünü orındayın. 2 amal. 5 bölü 2'den 1. 5 boladı. Bölgengizde köbütümünü ağıstırıp bölgüşke keri sant yazamız. Oluşun bölşekten alınmen bölümünü orında ağıstıramız. 1'den 2 boladı. 5 2 kökled 10. 1'den 10. Бөлшектің сызығы басқаша бөлу деген сөз, демек 10-ға тең болады. Келесі үшінші амал, бөлшектің сызығын орындаймыз. Демек 3-тен 4-ті бөлеміз 10-ға. Және 10-ды 1-ден 10 деп жазайын. 3-тен 4, демек көбейтумен ауыстырамыз. 1-ден 10-ға кері бөлшек 10-нан 1 болады. 4 пен 10 2-ге қысқарады, мұнда 5, мұнда 2. 5 үшін 15, 2 бірім 2, 15-тен 2 болады демек. Және 4-ші амал бізде. Екі бүтін 3-тен 1-ді бөлеміз 3 бүтін 2-ден 1-ге. Бізде аралас сандар болғанда бөлі болса. Бұрыс бөлшекке айландыру керек. Демек 3-ті жазамыз. 2 үшін 6, 1-ді қоссақ 3-тен 7 бөлу. 2-ні жазамыз. 3 үшін 6, 1-ді қоссақ 2-ден 7 демек. 3-тен 7-ні өзін жазам. Көбейтумен ауыстырам. 2-ден 7-ні алынмен бөлімінің орындарына ауыстырып жазам. 7-тен 2. 7-мен 7 қысқарады. 1 қалады, 1 қалады. 3-тен 2 болады демек. Келесі 5-ші амал. Бөлшектің бөлімін орындайық. Екінші бөлшектің 15 бөлу 8-ден 5 көбейту 3 бүтін 8-ден 1 көбейту 1 бүтін 5-ден 3. Аралас сандарды бұрыс бөлшекке айландырайын. Және мына бөлу тұр. 15 болады. Мұнда 1-ді қоя салайын. 5 пен 8-дің орнына ауыстырып жазайын. Көбейтумен ауыстырып. Мұнда көбейту 8, 3 8-ім 24, 1-ді қоссақ 25 демек. Көбейту 5-ті жазамыз. 1, 5, 5, 3-ті қоссақ 8. Қысқаратындарын қысқарты жіберейік. Мұнда 8 мен 8 қысқарат 1. Мұнда 5 пен, мұнда 5, 25, мұнда 25 пен қысқарат. 1 қалады, 1 қалады, 1 қалады. Сонда бізде қалды 15 көбейту 8 ол 120. 1-ден 120 және 120-ны 1-ге бөліп жіберсек 120 болады демек. Келесі 6-шы амалымыз. 4-шы амалдан бізден 3-тен 2 шықты. Осыны бөлеміз 1-ден 120-ға. Сонымен 3-тен 2 көбейтумен ауыстырамыз 120-дан 1 деп жазамыз.
2120'ni kıskartak, 2060 kalıp, bunda 1 kalıp. Köbitsek 60'ta 3'ke 180'nin 1 bolat. Şimdi bizde sonu 7 çamal kaldı. Bunda yazayım 7 çamalın. Yani 4 çamaldan bizden 3 çamaldan 15'ten 2 çıkan. Osunu bölemiz 180'nin 1'ge. Sonra 15'ten 2 oladı. Köbitmeni alıştıramız. 180'de alımına jibereміз, 1'de bölümüne jibereміз. 180'e 15 kıskaradı, 15'e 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 bölsek 1, 180'e 15'e bölsek 12 oladı. Sonda 12'ni 2'ye bölsek 24, onda 1. Bölşekin sızıq baskası bölü degense 24'te 1'e bölsek 24. Demek bizden esepten cevabı 24 çıktı. Сомен берілген есептерді шығардық. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.